Қазақстан Республикасы тұңғыш президент қоры мен Қарағанды облысы әкімдігі ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Ғылыми техникалық, гуманитарлық және жастардың өзара байланыс саласындағы ынтымақтастықты ілгерілету бағытындағы келісім шарт алдағы уақытта өңір жастарының интеллектуалды потенциалын ашуға септігін тигізбек. Қарағанды өңірі елбасының қорымен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойған алғашқы облыс. Салтанатты шараға арнайы келген аталмыш қордың атқарушы директоры аймағымыздың алғашқылардың бірі болып таңдалып алынғандығы тегін емес екендігін айтты. Қанат Жұмабаев Нұрсұлтан Әбішұлы еңбек жолы басталған аймақ қашанда маңызды деп ықыласын білдірді. Бүгін біз сіздердің аймақтарыңыз үшін маңызды зор ынтымақтастық туралы келісім шартқа қол қойғалы отырмыз. Өздеріңіз білетіндей, қазір әлем дамудың 4-ші кезеңіне өтті. Ақпараттық технология заманына талабына төтеп беру үшін білімді жастар қажет. Елбасы биылғы жолдауында адам капиталын дамыту туралы ерекше тоқталған болатын. Біздің қор осы талантты жастарға әрқашан демеушілік көрсетеді. Қарағанды жастарының әрі жобаларын ала келген елбасы қорының келуіне облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те қуанышты екенін жеткізді. Аймақ басшысы арқа өңірінің жастары президент қамқорлығын тиімді пайдаланып, бар күш-жігерін еліміздің дамуына жұмсайтындығын айтты. Аталмыш қор жұмысы талантты жастарды қолдауға, әлеуметтік жобалар және азаматтық бастамаларды дамытуға, бәсекеге қабілетті сараптама талдау орталығын дамытуға бағытталғанын атап айтуға жөн деп есептеймін. Бүгінгі жиынның жұмысы нәтижелі болып, облысымызды одан әрі дамыту жолында өз пайдасын тигізетініне біз сеніндіміз. Жылы лебіздерден соң қосшақ кездесудің ресми бөлігі, яғни ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Тұңғыш президентіміздің қоры жастардың қабілетін ашумен қатар қайырымдылық істермен дайналысады. Айта кетейік, бұл қор көп жылдан бері дарынды жастарға қолдау көрсетіп келеді. Мәселен, былтырғы жылы 70 іс-шара өткізілсе, оның 42 жобасы жастарға арналған. Қарағандыда жұмыс сапары барысында қордың атқарушы директоры Қанат Жұмабаев «Мен білікті маманның» жобасының шеңберінде жергілікті музыка мектебіне 3 миллион теңгенің сертификатын тапсырды. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы.